Басайын ба? Ассалаумалейкум. Құрметті көрермендер. Короче, вентилятор істемей қалса, вентилятор ше. Мынандай сым аламыз, осындай сым басы ашылған. Мына екі реле. Мынау реле қатты айналатын, тез айналатын реле. Бұл кондиционер неғған кезде қосыла ма, походу сондай. Мынау жай айналатыны. Бұны қалай тексереміз енді? Бұл реле істеп тұр ма, вентилятор істемей тұр ма? Короче, мына релені былайынан аламыз да. Аяғында жазылып тұрады 30 и 87 деген. Осы екеуін тигіземіз. Бергін, неға көрсет. Көрініп отыр ма? Мына мен 30 бен 87-ін қосқан кезде вентилятор қосылады. Мына көрсет. Өшірем. Қазір қосылады вентилятор жаққа. Қосам. Значит, вентилятор істеп тұр. Короче, вентилятор егерде ашпай жатса, істемей жатса деген қалай тексеруге болады. Мынада да міне ашып тастаймыз. Ода да 87 мен 30-ды тигіземіз. Бұл малый оборот қой, короче. Вентиляторды қалай тексеруге болады деген сұрақ қой, короче, бұл жерде ше. Істеп тұр, істемей тұр деген. Осы екі реле болады вентилятордыңқы. Екеуін походу бір-біріне ауыстырып көрсете болады негізі. Бірақ енді не советую, басқасын сатып алған дұрыс. Болмаса ауыстырып көрсете болады уақытша. Істеп тұр ма, істемей тұр ма. И мынау да предохранитель 30-дық. Осы үшеу, біреу, екеу, үшеу, осы үшеуі вентиляторға жауап береді. Ұнаса лайк, комментарий тіркеліп кетіңдер.